Айғыр құлаған шоқы. Бір шоқыны көрдім мен, аты айғыр құлаған. Неге олай деп әркімнен осы жайлы сұрағам? Білетіндер табылмай қызықтырып жүретін, ақыры бір қария айтты жөнін білетін. Деді, әр сай, әр тауға атты тегін қоймайды. Естуші едім қарттардан, айтайын мен сол жайлы. Бұл оқиға қайғылы, құлағың сал сөзіме. Біреудің бір айғыры болған екен кезінде. Жүгіргенде жел жетпес, асыл екен тұқымы. Шоқтығына қол жетпес, кесек екен бітімі. Жылқының бұл киесі, ішіндегі құты деп, айғырына иесі жұмсайды екен күтім көп. Қызыққандай жұрт қатты, айғыр болат тұяқты, болса керек тұрпаты салған сурет сияқты. Жүйрік атқа, тым үйір, қай кезден ақ елдеген, бір өзіне, бір үйір жылқы берсе, бермеген. Айғыр бастап үйірін, кетсі үрске жайлып, шет кеткенін үйіріп жүредікен қайырып. Жайылғанда үйірі, айғыр шетте қас қайып, күзетеді күн-түні, жолатпай түз қасқырын. Үйір үшін бетпе-бет, бүрімен сан айқасқан, шыққан кезде жекпе-жек, жеңген талай шайқастан. Күндердің бір күнінде, айғырды әлгі келіскен, иесі ұстап үйіне келеді алып өрістен. Жал құйрығын тас түйіп, жолаушылап қайтады. Келсе малға қасқырдың шапқанын ел айтады. Айғырдың үйірін қасқыр қырып кетіпті. Соған бәрі күйініп, азан-қазан ел тіпті. Жылқы екеш жылқыда өз үйірін қимайды, жер тарпы бол жылқына, кең далаға симайды. Айғыр жалғыз азынап, кезеді тау төбені, бейік қырдың басынан бірақ қарғап өледі. Сол кезден ақ шоқыны атайды айғыр құлаған, деді қария отырып, жақсы білген сұраған. Аянышты тағдырын естіп айғырдың, сенсеңіздер сол жолы көңіл босап қайғырдым. Жылқысы да осындай қасиетті жердің кең, сондықтан да аңыздың негізіне сендім мен. Ескен Елубаевтың өлеңі. Оқыған Нұрсұлтан Отар. Арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар.